Марапатқа ие болғандардың бірі Нұргүл Бөкенова. Алтын алқа иегері жеті баланы дүниеге келген, бүгінде сол ұл қыздарына тәлімді тәрбие беріп отырған бақытты ана. Ершіткенде еліне адал қызмет ететін тау тұлға болуларын армандайды. Бізді осының бүгінгі мереке уақытында марапатталғанына көп-көп рахмет, қуаныштымыз. Менің жеті балам бар. Үлкені 14-ті, кішісі 1-ді шай. Болашақта ұл қыздарымның елге қызмет көрсеткендерін қалаймын, үлкен азамат болған қалаймын. Сондай ақ марапатталғандардың арасында қоғамдық жұмыстарға белсене араласып жүрген аналар да бар. Яғни олар тек отбасы, ошақ қасында ғана емес, елдің рухани өміріне де етене араласып жүр. Қазақтың сәндік қолданбалы өнерін, ою-өрнегін дәріптеген Ғалия Алдабергенова да көп балалы ана ретінде әкім қошеметіне бөленді. Мен дизайнер ретінде осы бағдарлама ұлттық сананы жаңғыртуға, ұлттық киімдерді дәріптеуде үлкен рөл атқарғанын атап өткім келеді. Сондықтан да мен ұлттық нақыштағы киімдерге екпін түсіріп, тігіп жатырмыз. Ал сол жобаны қолдап жатқан сіздерге мың алғыс. Қоғамдық сананы жаңғыртуға бағытталған бұл жобаның жүйелі жүзеге асыруына атсалысқан жергілікті белсенділер де назардан тыс қалмады. Айта кету керек, болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы елбасының бастамасымен қолға алынған еді. 4 жылда іргелі істер атқарылды. Тек қала бойынша 2000-ға жуық іс-шара ұйымдастырылған, оған 200 мыңнан астам адам қатысты. Нұрсұлтан Әбішұлы «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» мақаласы бұл ұлттық құндылықтарымызды ұмытпай жаһандық жаңашылықта жетіле жол. Құрметті оқшыталықтар, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» мақаласы мен азамат ретінде болғандары халықтың болашаққа ұмтылған рухани дамуына туған жері мен мәдени мұрасын сақтауға көкшетаулықтар зор ат салуға шақырамын. Мейіріміз үстем болсын. Тұңғыш президенттің бұл бағдарламасы қалың қарашаның санасына серпіліс беріп, бір сергітіп тастағаны жасырын емес. Сондықтан осы игі жоба аймақта одан әрі жалғаса бермек. Абзал Азаматұлы, Азамат Бекмағанбетов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.